Бүгін сіздерге милка деп аталатын өте дәмді пирогтың дайындау жолын ұсынатын боламын. Егер де сіз шоколадты ұнататын болсаңыз, бұл пирогты бір жеп көргеннен-ақ ұнататыныңыз сөзсіз. Ішін кескенде осындай болады. Қамыры да жұмсақ, өте дәмді, салмасы да ерекше дәмді. Сондай жұмсақ, нәзік пирог. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Және де қандай да сұрақтарыңыз болса, комментарийға жаза кетіңіздер. Каналға тіркеліп, қоңыраушаны басуды да ұмытпаңыздар. Ең алдымен қамырын дайындайтын боламыз. Ол үшін 250 грамм електен өткізілген ұнымызға 125 грамм сары майымызды үккіштен өткізіп, осылай крошка жасап алғаннан кейін 10 грамм қамыр қопсқыш қосамыз, 20 грамм какао қосамыз. Осы заттарды жақсылап араластырып жіберіп, бір шетке қоя тұрамыз да, бір жұмыртқаға 100 грамм қантымызды қосып, жақсылап қантымыз ерігенше араластырып аламыз. Одан кейін бұл сұйық массаны құрғақ массаға қосып, осы заттардан жақсылап қамыр илейміз. Қамырымыз осындай жұп-жұмсақ әдемі болып шығады. Оны целлофанға салып, жарты сағатқа тоңазытқышқа қоямыз. Енді салмасын дайындап береміз. Салмасына 300 грамм менде сүзбелі ірімшік, сливочный клейгейлі ірімшік, немесе творожный сырда болады. Және 100 грамм қаймақ 20%, 50 грамм қоюлатылған сүт қостым. 2 жұмыртқа қостым. Және де 100 мл клейгей қосамыз 33%. Осы заттарды жақсылап блендермен езіп аламыз. Бір келкі сұйықтау келген масса болып шығады. Сұйық болғаннан қорықпаңыздар, ол піскен кезде жаңағы өзінің формасын алады. Енді осындай формамызға қамырымызды ішіне салып, шеттерін барлығын тегістеп, ішіне салманы құятын боламыз. Ішіне творожный, яғни творогты қосу арқылы да начинка дайындауға болады. Өз қалауларынша жасауға да болады начинкасын. Осылай пирогымызды әбден суытып аламыз, кальциядан шығарамыз. Суығаннан кейін барып қана 50 мл жаңа клейгейімізді 33% ысытып аламыз да, үстіне осылай 100 грамм қара шоколадты салып, жақсылап араластыратын болсақ, шоколадымыз еритін болады. Бізде әдемі глазурь пайда болады. Бұл глазурь көпке дейін қатпайды, сондықтан пирогымыз өте жұмсақ болып тұрады беті. Пирогымыздың бетіне глазурьді құйып, палетканың көмегімен осылай тегістеп аламыз. Осылай тегістеп болғаннан кейін 1 сағат, 2 сағат көлемінде суытатын боламыз тағы да. Бетіне әдемілеу үшін осылай грек жаңғағын, үгітілген грек жаңғағын салдым. Сіздер өз қалауларыңызша жасауға болады.
жанагы кулпунай, клубника койса да әдемі шығады. Пирогымыз өте дәмді. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Каналдағы барлық рецепттерді қарай жүріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.